Сәлеметсіздер ме? Мен каналыма қош келдіңдер. Каналыма тіркеліп қойыңыздар. Бүгінгі видеода мен сіздерге зейнетақы аударымдары туралы анықтама, яғни бұл анықтаманың екі түрімен таныстыра кетейін. Біріншісі ол НПФ сайтынан, яғни бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан берілетін анықтама. Екіншісі egov.kz порталынан алынатын анықтама болып табылады. Екі анықтамада зейнетақы аударымдары туралы ақпарат береді, және қайсысын алған тиімдірек. Маған келген клиенттерге көбінесе НПФ-тан алынған анықтаманы алып келеді. Бұл жақта сіздердің еңбек өтілдеріңіз толық емес есептелінеді. Себебі бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында ақпарат 2013 жылдан басталады, ал egov сайтында 1998 жылдың 1 қаңтарынан басталды. Сол себепті egov сайтынан алынған анықтамада толық ақпарат алуға болады. Зейнетақы аударымдары туралы анықтаманың екі түрі болады. Бірінші egov сайтынан, екінші НПФ сайтынан алынатын. Екі сайттан да анықтаманы біз телефоннан да, компьютерден де алсақ болады. Ең бастысы екеуіне де ЭЦП кілті қажет болады. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының жалпы суммасы туралы анықтама болады. Сонымен қатар 2013 жылдан бастап зейнетақы аударымдары туралы ақпаратты алатын боласыздар. Ал egov сайтынан алынған анықтамада 1998 жылдың 1 қаңтарынан бастап зейнетақы аударымдары туралы анықтаманы алуға болады. Осы арқылы сіздер өздеріңіздің базалық зейнетақы мөлшерін есептеуге болады. Сонымен қатар 36 айлық табыс мөлшерін есептеуге болады. egov сайтында жаңағы инвестициялық табыс мөлшері есептелген зейнетақы қорындағы сумманы да алуға болады. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан алынған анықтамада бізде жалпы суммасы беріледі, яғни қазіргі кезде инвестициялық табысы ескерген суммасы есептелініп тұрады мына жерде. Және төменгі жағына қарсаңыздар, зейнетақы аударымдары туралы анықтама шығады, яғни бұл 2014 жылдан басталып тұр. egov сайтынан алынған анықтама тура осы кісінікі, яғни 1998 жылдың 3 айынан басталынады. Яғни толық анықтама расында egov сайтында беріледі. egov сайтынан алынған анықтамада выписка по поступлению и движению денежных средств вкладчика деп жазылып тұрады. Төменде сіздің аты жөніңіз тұрады және иіңіз тұрады. Және осы периодты таңдаған кезде 98 жылдың 1 қаңтарынан бастап деп таңдасаңыздар, сізге 98 жылдың 1 қаңтарынан бастап толығымен ақпарат беріледі. Зейнетақы бойынша консультация қажет болса, сонымен қатар декретке шығу бойынша консультация және жеке кәсіпкерлік жөнінде консультация қажет болған жағдайда WhatsApp номеріне хабарласыңыздар. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.